Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin, vel akibatu lil muttaqin, ve salatu ve selamu ala seyyidine Muhammedin, ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kadirmende ağayın, kürmetli cemaat, kasiyetli cuma mübarak bolsun. Allah Teala bugünkü cuma nasihatimizde kabul etip, savabın barşamızga nasip etki. Kündördün töresi kasiyetli cuma günü barşanızga mübarak bolsun. Mine Allah amandığın berip, kasiyetli Ramazan ayın kıymastık ben ayakta kalı oturmuz. Barşanızdın kasiyetli Ramazan ayında ustağan orazalarınızda surağan dua tileklerinizde jaratkan Allah kabul etki. Sonda yak savabın ümit etip, muhtaçlarga sadaka zeketin arınap, әлеметтік аз қамтылған отбасыларға қолдау көрсетіп, азық түлік таратқан барша азаматтарға, отандастарға жаратқан Алла жар болып, мол сауаптан жазылуын нәсіп етсін. Бүгінгі жұма насихатымыздың кезекті тақырыбы бауырмалдық жайында болмақ. Расында да бауырмалдық адам бойындағы адалдықты білдіретін ұғым. Бауырмалдық туыс адамдардың арасындағы жақсы көру сезімі. Бір-біріне деген мейірімділігін, жанашырлығын, қамқорлығын білдіретін құнды қасиет. Сондай-ақ, бауырмалдық тек туыстық негізінде ғана көрінетін қасиет емес. Ол кісінің адамгершілік, имандылық қасиеттерін айқындайтын мінез құлықтың жағымды белгісі. Әр адамды жақын санап, өзгені бауырына тарта білуде осы бауырмалдықтан туындайтын қасиет. Мұнымен қоса адамдарды тіліне, дініне, ұлтына бөлмей, кез келген жағдайда оларға көмектесуге дайын тұру. Қол ұшын беру қасиеті де бауырмалдықтың белгісі болып табылады. Сонымен қатар бауыр болу жаратқан Алла Тағаланың алдында да қоғам алдында да жауапкершілігі мол амалдардың бірі болып саналады. Адамдар арасында бауыр болудың да өзіндік жолдары мен сан қырлы сауаптары бар. Айталық, бауыр болудың мұнан да екі жолы бар. Біріншісі, бір атадан тараған туысқан бауыр. Ислам дінінде ағайын бауырлар мен туған туыспен жақсы қарым-қатынаста болу ең үлкен сауап амалдардың бірі болып табылады. Яғни, ағайын туысқан мен жақсы қарым-қатынаста көркем мәміледе болу, өзара байланысты нығайту бізді жаратушы Раббымызға жақындататын ең ұлық ғибадаттың бірі. Алла Тағала қасиетті Құранның Рағат сүресі 21-ші аятта тума туысқандар мен жақсы қарым-қатынаста болған мөміндерді мақтап, "Валлазина йасилуна ма амара Аллаху бихи айюсала ва яхшауна раббахум ва яхафуна суал хисаб." Олар Алланың жалғастыр деген әмірін туысқандық байланысты жалғастырып, Раббыларынан қорқатындар және есебінің жаман болуынан қауіптенгендер деп дәріптеген. Ал келесі Нахл сүресі 90-шы аятта ағайын туысқандарға қарайласып, оларға қол ұшын беруді бұйырып, "Инна Аллаха йа'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил қурба." Негізінде Алла әділетті, игілікті және ағайын туысқанға қарайласуды бұйырады. Осы тәрізді аяттарға назар салған халқымыз өле жегенше ағайын мен бөле же. Туысы бірдің қонысы бір, туысы бірдің уысы бір деп, ол қыздарына ақыл кенестерін беріп, туған туыстың, бауырдың қадыры жайында өсиет етіп отырған. Жаббар еміз тағы бір қасиетті Құранның Ниса сүресі 35-ші аятында Аллаға құлшылық етіңдер, оған ешкімді серік қоспаңдар, әке шешеге, туыстарға, жетімдерге, кедей, кепшіктерге, жақын және алыс көршіге, жанындағы жолдасыңа, қаражаты таусылған жолаушыға, қолдарындағы қызметшілерге
жақсылық жасаңдар. Алла даңдайсыған тәкаббарларды жақсы көрмейді деген. Міне, бұл аятта иманнан кейін ағайын туысқа, жақындарға жақсылық жасаудың игілікті іс екендігін аңғарамыз. Тіпті аятта туысқан бауырларға қарайласу реттік жағынан жетімдерден, міскіндерден, жолда қалғандардан бұрын айтылды. Осыған байланысты ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде шынында міскінге берген садақа бір ғана садақаға жатса, ал туысқан бауырға беру екі сауапты амалға тең. Әрі садақаға, әрі туыстық байланысқа жатады деген. Сонымен қатар ағайын бауырға қарайласу, сүйіспеншілік пен рызық несібені молайтып, өмірді ұзартатындығы жайында да деректер келген. Сахаба Анас ибн Малик радиаллаху анху жеткізген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде-кім рызығының көбеюін және өмірінің ұзаруын қаласа, туған туысқандары мен қарым-қатынасын үзбесін десе, келесі хадисте расында туысқандық қарым-қатынас, отбасындағы махаббат, мал дүниенің көбеюі, өмірдің ұзаруы деген. Ағайын туысқандар мен қарым-қатынасты үзбей, тату-тәтті байланыста болу, жұмаққа кіруімізге жетелейтін ұлы амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: «О адамзат, өзара сәлемді жайыңдар, аш мұқтаждарды тамақтандырыңдар, туысқандар мен болған байланысты үзбеңдер, адамдар түнде ұйықтап жатқанда тұрып намаз оқыңдар, міне сонда аман есен жәннатқа кіресіңдер» деп айтқан. Бірде бір кісі пайғамбарымызға келіп, «Маған мені жәннатқа кіргізетін амалды айтыңызшы» дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаға ғана құлшылық етті. Оған еш нәрсені ортақ қоспа, намаз оқып, зекет бер, сондай-ақ туысқан мен байланысыңды үзбе деп жауап берген екен. Расында да Құран мен хадистерден нәр алған ата бабаларымыз да туысқандық қарым-қатынасқа ерекше мән берген, жіті көңіл аударған. Ақын Мәшһүр Жүсіп бабамыз ағайын туыс пен бауырдың сырын терең жырлап, аманыңда елжіреп, мақтайтын да ағайын, алыстамай айналып, жақтайтын да ағайын, ауырыңды жеңіл ғып, жоқтайтын да ағайын, еркелетіп бетіңнен қақпайтын да ағайын деген болатын. Тағы бір нақыл сөзде мал қонысын іздейді, ер туысын іздейді деп туысқандық байланыстың маңыздылығына шақырған. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям туыстық байланыс ар-рахим сөзінен туындаған. Алла тағала туысқандық байланысқа қатысты: «Кім сенімен байланыс жасаса, мен онымен байланыс жасаймын. Ал кім сенімен қатынасын үзсе, мен онымен қатынасымды үземін» деген. Сондықтан туысқан бауырды біз таңдап ала алмаймыз. Оны Алла тағала бекітеді. Қасиетті Құранда туысқан бауырлар Алланың кітабы бойынша бір-біріне жақын деп айтқан. Бір атадан тараған қандас бауыр әр кім үшін ең жақын адам. Бауыр деген атаудың өзінде үлкен мән жатыр. Өйткені бауыр адамға ең жақын ағзалардың бірі. Сол үшін туысқан бауырдың қадір қасиетін біліп, құрметтеу, жақсы қарым-қатынас жасау баршамыздың борышымыз. Екіншісі мұсылмандық бауыр. Мұсылман мен мұсылманның бауырластығы кәміл иманның кемелдігін білдіретін сипат. Мұсылман кісі өзіне жақсы көріп, қалаған нәрсесін өзге мұсылман бауырына да қалап, жақсы көріп, оған да болса екен деп тілеуі тиіс. Мұсылмандық бауыр Алланың алдындағы үлкен жауапкершілік. Оған қиянат жасау,
яғни мұсылман бауырына қол азарын, яки тіл азарын тигізу, қасірет чектіру күнә істердің бірі болып табылады. Жаратқан Алла қасиетті Құранның Хужурат сүресі 10-шы аятында «Иннамал му'минуна ихва» расында мөміндер бір-біріне бауыр деп айтқан. Яғни мөміндер бір-біріне тек қана бауыр деген сөз. Олардың бас қосулары иманға негізделеді. Сол себепті олардың арасында өзара көралмаушылық пен жауластық қан төгіс болуы мүмкін емес. Мұнымен қоса Ағзаб сүресі 5-ші аятта «Фа ихуанукум фиддин» «Олар дінде сендердің туыстарың» деп діни тұрғыда бауыр болатынын айтқан. Әл-Имран сүресі 103-ші аятта діни тұрғыда бір-біріне еруде бауыр екендігін баяндап «Фа асбахтум би ниғметихи ихуана» «Алланың нығметімен бір-біріне бауыр болдыңдар» деген. Бұл аятта мұсылмандар исламды қабылдап, пайғамбарға еру нығметімен бір-бірлеріне бауыр болды. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылман мұсылманның айнасы. Мұсылман мұсылманның бауыры деген. Бірде бір ғалым кісі өзі секілді ғалымға маған пайдама жарайтын бір сөздер жазып берші деп хат жолдапты. Сонда әлгі ғалым мейірімді, рахымды Алланың атымен бастаймын. Кімнің бауыры болмаса, ол жабайы болады. Өзіне бауыр іздемеген кісі шариғат шегінен асқандығын білдіреді. Ал бауырының бірін жоғалтқан кісі онда тым шектен асқандығы. Адамдар үш түрлі болады. Таныс, дос және бауыр. Адамдар арасында таныстар көп, достар қымбат, ал бауыр бар мен жоқтың қасы деп жауап берген екен. Хазіреті Омар, Алла оған разы болсын, былай деген. Үш нәрсе бауырыңа деген махаббатыңды пәк етеді. Кездескенде онымен сәлемдесуің, отырған жеріңде оған орын беруің және оны ең жақсы есімдермен атап шақыруың. Құрметті жамағат, қадірлі бауырлар, әрине мұсылман кісімен бауыр болудың да өзіндік шарттары бар. Мысалы, біріншіден, мұсылман бауырыңды Алла разылығы үшін жақсы көру. Мұсылманды жақсы көргенде оның мансабына, абыройына, байлығына тәуелді болмау. Әбу Хурайра, Алла оған разы болсын, жеткізген хадисте бір кісі өзінің Алла үшін жақсы көретін бауырына бара жатқанда Алла оған жолай бір періште жібереді. Сонда періште ол кісіге қайда бара жатсың деп сұрайды. Әлгі кісі пәлен елді мекенде тұратын бауырыма бара жатырмын дейді. Періште ол саған жақсылық жасаған беді деп сұрайды. Жоқ. Мен оны тек Алла үшін жақсы көремін деп жауап береді әлгі кісі. Сонда періште мен Алланың жіберген періштесімін. Сен оны қалай жақсы көрсең, Алла Тағала да сені сол үшін жақсы көретінін айтуға келіп тұрмын деген екен. Екіншіден, мұсылманға деген бауырлық имандылыққа, тақуалыққа негізделу. Яғни мұсылман кісіге бауыр болған кезде имани жолда байланысу. Азғындықта теріс жолда болмау. Үшіншіден, өзара кешірімділікте болу. Бір-бірін кешіре білу. Ренжісу, өкпелеу мұсылман бауырлар арасында орын алмауы керек. Сондықтан хадисте мұсылманның мұсылманға үш күннен артық ренжісуі халал емес деген. Міне, мұсылман бауыр жанжалдасудан бойын аулақ ұстап, кешірімге бейім тұруы тиіс. Төртіншіден, қиыншылықта да, таршылықта да жанынан табылу. Мұсылман кісі бауыры үшін әркес көмек көрсетуде, алдыңғы қатарда тұруға асығу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандар бір-біріне бауырмалдықта, мейірімділікте, қарым-қатынаста бір бүтін дене іспеттес. Егер оның бір ағзасы ауырса,
қалғаны ұйқысыз және ыстығы көтерілуінде онымен бірге болады деген. Бесіншіден, бір-бірін шынайы жақсы көрген бауырларға есепсіз сауаптар жазылады. Ахиретте мәртебелері биік болады. Олар үшін ахиретте мінберлер әзірленеді. Ол жайында ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қиямет күнінде пайғамбарлар, шейіттер, шыншылдар қызыға қарайтын нұрлы мінберлер болады. Оған бір-бірін шынайы жақсы көрген мұсылман бауырлар ғана жиналатын болады деген. Міне, мұсылман кісіге бауыр болудың осындай көптеген пайдалары бар. Дегенмен, мұсылмандық бауырдың екінші тұсын айтар болсақ, мынандай жемістерін көруге болады. Айталық. Біріншіден, Алла Тағаланың махаббаты нәсіп болады. Құдси хадисте, кімде кім менің разылығым үшін бір-бірін жақсы көрсе, мәжілістес болса, бір-біріне зират жасаса, бір-біріне жәрдемдессе, менің махаббатым оған нәсіп болады делінген. Екіншіден, Алла Тағаланың ерекше құрметіне ие болады. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын хадисінде кімде кім бір мұсылманды Алланың разылығы үшін жақсы көрсе, дәрежесі көтеріледі деген. Үшіншіден, Алланың аршысының көлеңкесінде болады. Абу Хурайрадан жеткен хадисте Алла Тағала қиямет күні былай деп айтады екен. Менің разылығым үшін бір-бірін жақсы көргендерге ешкімге бұйырмаған көлеңке нәсіп болады. Төртіншіден, иман ләззатын сезінеді. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Кім иман ләззатын сезінуді қаласа, Алла разылық үшін бір адамды жақсы көрсін деген. Бесіншіден, жәннатқа кіреді. Абу Хурайрадан жеткен хадисте, иман келтірмейінше жәннатқа кірмейсіндер, және бір-бірлеріңді жақсы көрмейінше толық иман келтірмейсіндер, бір-бірлеріңді жақсы көруге апарар жолды көрсетейін бе? Араларыңда сәлем жайыңдар деген. Құрметті жамағат. Міне, Аллаға шүкір. Қасиетті Рамазан айын тәмамдап, мұсылмандардың ұлық мерекесі айт мейрамына да жақындап келеміз. Айт мерекесі қуаныштың, шаттықтың, бауырмалдықтың мерекесі. Сондықтан алдағы айт күндері жақын туыстарымыздың, мұсылман бауырларымыздың қал жағдайларын сұрап, амандығын сұрау үлкен сауап. Таптырмас мүмкіндік. Бүгінгі күндері еліміздегі карантинге байланысты бір-біріміздің үйлерімізге айтып бара алмасақ та, қашықтықтан саулық сұрасуға мүмкіндік жасалған. Алаштың арысы Алихан Бөкейханов қазақ баласы бірігіп, тізе қосып іс қылса, халықтық мақсат сонда орындалады деген. Денені құраған ағзалар бірігіп, жұмыс жасаған уақытта дене сау болатын сияқты, қоғамның мүшесі саналатын адамдар да бауырмалдықта болса, өркендеп гүлденеді. Қорыта айтқанда, қасиетті Құранның Тәубе сүресі 71-ші аятында мөмін ерлер мен мөмін әйелдер бір-біріне шын жанашыр дос болып табылады. Олар елге ізгілікті, жақсылық жасауды бұйырып, жамандық атаулыдан тыяды. Намазды кемеліне жеткізіп, үзбей уақытылы оқиды. Зекетті толық береді және Алла мен пайғамбарына әрдайым бағынады. Соларды Алла мейіріміне бөлейді. Расында Алла ұлық, аса хикмет иесі деген. Алла Тағала бір-бірімізге шынайы бауыр болуды, дүние және ахиретте жанашыр аға-іні бола білуді
nasip etsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ardakta gayin Allah Teala barşamızın kasiyetli Ramazan ayındağı tutkan orazamızdı, okkan namazımızdı, taravuh namazlarımızdı, hatim kuranlarımızdı, istiğfarlardı, salavatlardı okuğan barşamızdan kabul etip, savabın barşamızga Allah nasip etki. Kadır tününün Allah savabını nasip etsin. Kasiyetli kadır tününün, kelişildin kadır tününün, kasiyetli Ramazan ayından, kelişildin Ramazan ayına, kasiyetli ayttan, kelişildin ayttarına siz ben biz, otbasımız ben, bala şağamız ben, ağayın tuğustarımız ben, körüşlerimiz ben birge aman bolıp, aman esen jetuudu Allah barşamızga nasip etki. Jaratuşu Jabbaremiz, kasiyetli aydağı barşamızdın dualarımızdı kabul etip, jakın künde Allah'ın üyleri meşitlerge barıp, jamaat ben namaz okudu Allah barşamızga nasip etsin. Amin.